Облыс әкімі осы аптада Айыртауда болды. Мұндағы мақсат ауданда туризмді дамыту бойынша атқарылар істі бүге-шүгесіне дейін талқылау. Аймақ басшысы төрағалық еткен жиын жоспарлама таныстырылым форматында өтті. Мұнда бизнесмендер өздерінің ірі туристік жобалары, ал билік өкілдері көрсетілетін қолдау, бөлінетін қомақты қаражат жайында әңгіме қозғады. Потенциалы жоғары болғандықтан біраз дамыту үшін мемлекет тарапынан тағы да біраз қаражат бөлінетін болады. 23,5 миллиард теңгеден аса қаражат бөлінеді. Сондықтан жаңағы тағы да жолымыз, инфрақұрылым қалған салаларға да жаңағы сол аймақтарын жағалауын қалпына келтіру үшін жаңағы сол біраз қаражат бөлінетін болады. Биыл коммуникация тартыла бастайды. Бұл істі міндетті түрде жүргізу қажет. Өйткені Айыртаудағы демалыс базаларының басым көпшілігінде электр генераторлары тұр. Мұндай қондырғыны пайдалану қалтаға біраз салмақ салады. Жылу мен кәріздік жүйе жоқ, ауыз су да тасымалданады. Дегенмен тындырылатын істің арқасында алдағы 5 жылда Шалқар-Имантау курорттық аймағы адам танымастай өзгереді. Нәтижесінде 2025-те туристердің саны былтырғыдан 10 есеге артпақ, яғни 600 мың болады. Осындай көрсеткішке жету үшін кәсіпкерлер де қарап қалмай, өзекті мәселелерді шешу қажет. Қазіргі күні бос уақыт өткізу орындарының басым көпшілігінде спорт алаңдары жоқ. Шомылу құралдары, құтқару жилеттері қарастырылмаған. Қарапайым велосипедтер де жалға берілмейді. Тамақтану ісінде де қиындықтар бар. Бүгінде демалыс орындарына азық-түлікті туристердің өздері әкелетіндігі жасырын емес. Орындықтар, күркелер, ойынсау орындар мен коттедждер болашақта мұның барлығы бірыңғай стилде болуы қажет. Атқарылатын шаруа бас аяғына дейін баяндалды, слайдтарда көрсетілді, бірақ бұл әлі электронды нұсқа, істің қалай атқарылатындығын уақыт көрсетпек. Облыс әкімі жиында бизнесмендер белсенділігінің төмендігін сынға алды. Құмар Ақсақалов мемлекет көмек көрсетуге дайын, алайда сол қолдауды пайдалануға кәсіпкерлер әзір емес дейді. Бірде бір лайықты жоба жоқ. Куда будем тянуть инфраструктуру? Вы все время говорили. Инфрақұрылымды жақсарту керек, сонда кәсібімізде дами түседі деп жиі айтасыздар. Енді мен нысандардың қай жерде орналасқандығын, қандай жұмыс жүргізу керектігін білгім келеді. Бір ғана үйді салып қоймай, бірден 100-200 адамға шақтап, лайықты жағдай жасау керек. Бүгін әлеуеті жоғары жобалар жайлы көп айтылуы керек еді. Олай болмады. Тек мемлекеттік органдардың іс-әрекеттері туралы хабардар болып отырмын. Тындырылмаған тағы бір шаруа бар. Туристерді тасымалдау мәселесін шешу қажет. Яғни келушілерді вокзалдан табиғаты Норвегия мен Швейцариядан кем түспейтін Шалқар-Имантау курорттық аймағына еш қиындықсы жеткізген жөн. Тағы қиялға ерік беріп, демалыс орындарында ерекше жобаларды қолға алған маңызды. Мысалы, адамдар атқа мінсе, аквапарктерде уақыт өткізсе, велосипед теуіп, жаяу серуендесе тамаша емес пе? Мұндай тынығу экологияға зиянын тигізбейді, әрі қомақты табыс әкеледі. Оны желкенді спорт дәлелдеді. Осы бір демалыс түрінің арқасы қонақтардың саны артқан, жаздаған емес қыстада меймандарды құшақ жая қарсы алуға болады. Ол үшін нысандар жыл 12 ай жұмыс істеулері керек. Подумайте еще раз. Тағы бір ойланыңыздар, мүмкін істі өзге де жандармен бірлесіп инвестор тартып атқаруға болатын шығар. Біз сіздердің шығындарыңызды барынша азайтамыз. Сонымен қатар ұлттық парк бойынша тексеру жүргізу қажет. Үлестірілген жердің барлығын бақылауға алыңыздар. Жұмыс жүргізілмей, іс дамымай жатса, аумақтарды мемлекет меншігіне қайтарған жөн. Айыртауда Құмар Ақсақалов қоғамдық қабылдау да өткізді. Селуларда мынадай қосқабатты үйлер кеңес одағы тұсында бой көтерді. Баспаналар қаладағы пәтерлерден кем түспеді. Ал тоқырау жылдары жағдай түпкілікті өзгерді. Орталықтан келетін жылу тоқтатылып, адамдар үй ішіне пеш орната бастады. Содан бері халық отын көмір тасуға мәжбүр. Мұндай мәселе Саумалкөлде де өткір тұр. Ағайын өзекті проблеманы бір жақты етуді сұрады. В этом году мы строим новую котельную. Биыл жаңа қазандық салып жатырмыз. Алдағы уақытта қондырғы іске қосылады. Осылайша жылу бірқатар қосқабатты үйлерге жетеді. Мен осы баспаналарды орталықтандырылған жылу желісіне қосуды тапсырамын. Ал Нұрғайша Қазақбаева облыс әкімінен баспана сұрап келді. Ол қазір 3 баласы және жолдасы мен қайын енесінің қолында тұрып жатыр екен. Өткен жылы өз үйі апаттық деп танылыпты. Бірінші очередьте тұрмын, міне 4-ші арызға февральдың бас сұраққа неге келеді уақыт. Берісімге келеді өзі. Қазір тұрып атқан сентябрьдағы осы төбесі құлап үйімнің, содан қайненемнің үйіне көшіп бардым. Қазір қайненем маған мына бала босанғанша дейін тұрасың, содан кейін қуып жүремін дейді. Екі балам мектепте оқиды, бірі садикте оқиды. Енді қазір өзім переживать етемін.
Мәселен, жайып салған нәзік жанды көзіне жас талды. Заматшаға жергілікті билік көмекті сөйт жақын арада уақытша баспана ұсынылады. Облыс әкімі Самал көлдегі көп қабатты қолданысқа тапсырылғасын пәтер де берілетіндігін айтты. Тек адамдар үнемі мемлекет көмегіне ек арта бермей еңбектенулері қажет. Біз қазір көмектесеміз, бірақ болашақта өзінің болашағында балалардың болашағын ойласаңыздар, олар міндетті түрде өздеріңіз балдарға үлгі көрсететіндей жұмысқа тартылу керексіңдер. Қазір неше түрлі мемлекеттік бағдарламалар бар. Сол жерде оқу керек, бұл өмірге тырысу керек. Қоғамдық қабылдауда Ольга Спиридонова да көз жасына ерік берді. Ол өзі тұратын Лобанова селосында жастар қалмай қалама деп алаңдайды. Қазір елді мекендегі ауыл шаруашылығы колледжі мен Саумал көлдегі агротехникалық колледж біріктіріліп жатқан көрінеді. Енді білім ошағы аудан орталығында болмақ. Жергілікті билікке бір-бірінен аумайтын мекемелерді ұстау қиынға соғыпты. Айыртау ауыл шаруашылығы колледжіндегі мүлік Саумал көлдегі колледжге өтті. Бір жатақхана жұмысын тоқтатты, өйткені білім алатын бала жоқ. Былтыр және биыл 25 студенттен тұратын екі топ жасақтау қажет болатын. Колледж жастарды жинай алмай, егде жастағы адамдарды қабылдаған. Сол себепті бізге іске араласып топтарды жабуға тура келді. Лобанова селосындағы колледж аумағында екі жатақхана, қазандық пен асхана бар екен. Бұл нысандарды жаңғыртып, іске қосуға болады. Мәселен, шипажай ашуға мүмкіндік бар. Аймақ басшысы аудан әкіміне жоспар құрып, елді мекеннің екінші тынысын ашуға жеттігін айтты. Құмар Ақсақалов, Руслан Хисамуддинов пен де жолықты. Азамат қаңырап бос тұрған нысандардың барлығын жергілікті билік сатып алса дейді. Государство не может восстановить это. Бос тұрған үйлерді жеке меншікте болғаннан кейін мемлекет қалыпқа келтіре алмайды, иелері де жөндемейді. Сондықтан көп қабатты нысандардағы пәтерлерді жергілікті билік сатып алса деймін. Жеке меншіктің бағасы жоғары болмауы тиіс. Менің ойымша, әр шаршы метрі 10,000 теңгеге бағаланады. Жерлесіміздің қалағаны орындалса, нысандарды қалыпқа келтіріп, адамдарды қоныстандыруға болады. Атқарылған істің арқасында Саумал көлдің де ажары ашылады. Жалпы қазіргі күні ауданда бос тұрған 17 көп қабатты үй бар екен. Оларда 900-ге тарта пәтер бар. Баспаналардың 20% ғана коммуналдық меншік болып табылады. Срочный порядок. Сделать ревизию. Үйлердің барлығын жедел арада тексеру қажет. Баспаналардың кейбірі тұруға жарамсыз, оларды құлатқан дұрыс. Мен сатып алуға қарсы емеспін, өйткені пәтерлердің бір бөлігі коммуналдық бүлік болып саналады. Сатып алу ұзаққа созылады. Пәтерлерге лайықты баға ұсынылса, біз талқылауға дайынбыз. Петропавл әкімі халық алдындағы алғашқы есептік кездесуін өткізді. Көз әбден үйреніп қалған трибунаның орнына кресло, 25-тік баяндаманың орнына залдағы халықпен еркін әңгіме. Жұртшылық алдындағы жылдық есебіне Жұмабеков мырза биыл креативпен қарап ұзақ дайындалса керек. Бұқараға жақын болудың бір тәсілі. Толықтай есеп бұқаралық ақпарат құралдарында берілген, сондықтан мен қысқаша ең маңызды оқиғаларды тоқтап кетем. Ал көбіне уақытты бір-бірімізге мүмкін сұрақтарыңыз болса, маған немесе ұсыныстарыңыз болса, соны тыңдап, көбірек соған уақыт бөлсек, қалай қарайсыз? Өз есебімді бір 15-20 минуттың ішінде қысқаша атап шығуға тырысамын. Қала басшысы атқарған айшықты шаруасын жарты сағаттың ішінде айтып берді. Ең қызығы, алдында жатқан бума қағазға бірде бір рет көз салмады. Қош, ендігі кезек ең қызығында. Атқамінерге сауалын қойып, базынасын баяндағысы келетіндер көп болды. Микрофон алдындағы кезекті өздеріңізде көріп тұрсыздар. В ужасном состоянии. И сама наша детская площадка, и асфальтирование. Детская площадка. Тоже в негодность пришла, как бы уже травмоопасная площадка, и она далеко находится. Для пожилого поколения установить нам тренажеры. Просьба спортивную площадку поставить нам детскую на улице Прохладной. Иә, көп базынаның мазмұны осы. Жылдан жылға жұртшылық аулаға асфальт төсеуді, балалар не спорт алаңқайын орнатуды, үйдің шатырын алмастыруды сұрай келеді. Бұл бір дәстүрге айналып бара жатыр. Көбіне қарап тұрсақ, мына ұсыныстардың көбі қайталап түскен ұсыныстар. Қайта-қайта өткен 19 жылы сондай жұмыстарды тоқтату үшін ай көмек диспетчерске бөлім ашылды, оны естіген шығарсыз. Жылдың аяғында соның ішінде жаңағы бәрін сараптама жасап, біздің сайтымызда тізімді жариялады.
Сөзінші асфальтта бойынша бөлік, ал алан қайларды орнату бойынша бөлік электрондық кезек құрылған. Билікті есті жұмыстарды сол кезек бойынша атқарып отыратын болады. Өйткені шақардағы 300-дей ауланы бір уақытта қалыпқа келтіру мүмкін емес. Ал Асқар Оразалиннің шағымы басқа. Орталық көшелердің көбінде кәрізді құдықтар бар дейді ол. Алайда жөндегенде оларға аса мән берілмеген, салдарынан көлік иелері зардап шегіп жатыр. Интернационал Сүтішев Жамбыл көшелеріндегі құдықтар жерге кіріп, ойшұқыр болып тұр. Бүгінге дейін шынымды айтайын, үш рет дөңгелегімді ауыстырдым. Жолдарды қабылдағанда әкімдік қайда қарады? Я, кей көшелерді қабылдағанда құдықтардың төмен тұрғанына мән берілмеген. Бұл бізден кеткен қателік. Биыл магистральдық жолдарды тағы бір тексеріп, мәселені шешіп береміз. Уайымдамаңыз. Зейнеткер Ақы Қалымжанова болса, шахар шетіндегі Заречный кентінде тұрады. Оны толғандырған түйткіл қандай. Екі көше бар Заречный ауданында. Екі көшенің төрт-ақ міне, төрт-ақ үй бармыз, бес үй. Жылу жүйесіне қосылмаған. Хатта жылу жүйесі дәл үйдің жанынан өтеді. Прямо, знаете, сол бойынша біз жаз бойы документ жинадық, май айынан бастап. Жинап келдік, енді ештеме қазір акиматта жатыр көп документтің бәрі. Смета әзірлеу керек, сараптамадан өту керек, қаржы табу керек, жұмыс жететін дейді әкімдік өкілдері. Бірақ көп көңіл аударыла қоймайтын Заречныйға биыл орталық жылудың жетуі әбден мүмкін. Бәрі уақыттың еншісінде. Жұрттан қалмай көкейдегі сауалды менде қойдым. Шақарда көлік саны жыл санап артып жатыр. Елорда мен Алматыдағы да емес әрине, бірақ кептелістер бізге де жетті. Азанда түспен кешкі уақыттарда әсіресе Бөкетовтің бойында ұзын сонар колонналар пайда бола бастады. Облыстық деңгейде сол Бөкетов көшесін кеңейту мәселесі бірнеше рет талқыланды. Нәтиже бар ма? Көшенің көлемінен байланысты емес. Көбіне жаңа светофорын дұрыс істемегенімен байланысты. Жолды кеңейту әрине ондай ой бар, бірақ ол көп қаражат керек. Біздің ойымыз бойынша мына кейбір сондай жағдай болып тұрған светофорларды жаңа заманауи техникамен құрастырып, уақытта жаңа түскі келген уақытта, машина көбейген уақытта өткізу мерзімін көбейту. Әрбір сондай жақсы заманауи, тым заманауи технология бойынша бір 25-45 миллион теңге тұрады. Біздің қаламыз үшін өте қымбат нәрсе. Сондықтан біз қазір Қостанайда басқа қалаға арзандау мәселені жаңағындай арзандау мәселемен шешілген. Қысқасы жазға қарай манағы заманауи бағдаршамдар орнатылып, кептеліс түйткілі шешіледі азда болса. Мәселе біздің бақылауда. Нұрлы жер бағдарламасында өзгерістер. Биылдан бастап жаңадан тұрғызылған көп қабатты үйлердің тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің тек әкімдіктерде кезекте тұрған салымшылары ғана пәтер ала алады деген әңгіме жүр. Ал шындығында қалай? Халық бұдан хабарсыз, сондықтан олар осы сұрақты қала әкімінің есептік кездесуінде қойды. Мәселе көпті толғандырады. Кезекте тұрмағандар не істейді? Жылдар бойы ақша мен бал жинағандар үшін баспана қол жетімсіз болып қала ма сонда? Бұл Жұмабеков сұраққа жауап бермеді. Өзгерістерді мен емес, орталық енгізді деді. Бірақ осы мәселемен келген қалалықтарға арнап бөлек жеке қабылдау өткізді. Жағдайды түсіндіру үшін. 2015 жылы мен тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде шот аштым. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша жаңа баспанадан пәтер алғым келеді. Бастапқы жарнаның жартысын жинап та қойдым. Ал қазір әкімдікте кезекте тұрған банк салымшыларына ғана пәтер беріледі деп жатыр. Яғни кезекте тұрмаған салымшылар қалып қойды. Мұндай өзгерістердің болатыны жайлы неге ертерек айтылмады? Біз енді не істеуіміз керек? Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі Нұрлы жер бағдарламасының ресми операторы. Сондықтан Сайран Тілеужановтың сауалына банктің кеңесшісі жауап берді. Будет проводиться только первичный прием документов. Үй тапсырылмас бұрын біз құжаттарды жинаймыз. Сонда ең алдымен жергілікті атқарушы органдарда кезекте тұрған салымшылардан ғана өтініштер қабылданатын болады. Алайда олардың арасында бастапқы жарнаны жинай алмағандар, немесе төлеу қабілетін растай алмағандар болады дейді кеңесші. Олар ала алмаған пәтерлер өзге салымшылардың арасында үлестіріледі екен, бірақ оны ертерек брондап қою керек. Сіз баспана.кз сайтына кіріп, қалаған үйден қалаған пәтеріңізді таңдап, оны тікелей брондап қоясыз. Кейін 5 күннің ішінде банкке келіп, өзіңіздің төлеу қабілетіңізді растап, 20%-дық бастапқы жарнаны енгізіп қоюыңыз керек.
Ал егер жаңа үйдін пәтер қалмаса ше, онда салымшылар баспананы қайталама нарықтан алалат. Бірақ бұл үшін оның жарты құнын жинау керек. Бұл көпшілік үшін оңай емес. Ал бұрын нұрлы жер бойынша жаңа үйдегі пәтерлер кезекте тұрғандармен өзге салымшылардың арасында тең бөлінетін. Жұртшылық осы шарттардың сақталғанын қалай. Депутаттарға шықпай, мәселен көтермей болмаймыз. Біз сондықтан былай істесек, осындай кездесуден нәтижесі осындай халықтың ұсыныстары бар. Бұл мәселені былай қарастырсақ. Бұрынғыдай қалпына келтірсек. Сонда ұсыныспен шығамыз, одан басқа біз пока что басқа нәрсе істемейміз. Аптаның басында өзгерістерді түсіндіріп беруді өтініп, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің жергілікті филиалына қоңырау шалған едік. Алайда жоғарыдан рұқсат күтіп отырмыз деп, мамандар сұхбат бермеді. Десе де, қызметкерлер банктің Инстаграм парақшасында қазір тікелей эфир жүргізіп, жұртқа жаңа шарттардың егжей-тегжейін айтып жатыр. Бірақ сол Инстаграмда бәрібірдей отырмайды ғой. Петропавлдық жанармай станциялары таблодағы сандарды жаппай жаңартып жатыр. Бензин қымбаттауда. Құны шарықтаған марка Бұқараның сұранысына ие АИ-92. Жаңа жылға дейін оның 1 литрі қалада орта есеппен 148 теңге тұрған еткейін 152 болды. Ал қазіргі баға көріп тұрғандарыңыздай 154. Яғни өсім 6 теңгені құрап отыр. Бір қарағанда көп емес десе де қалтаны қағат дейді жұртшылық. Но везде 154. Ну, как вы относитесь к этому? Дорого? Ну, конечно, дороговато немножко. Немножко дороговато. Сразу 148 на 6 тенге, это тоже дороговато. Я станцияға тоқтаған жүргізушілердің дені тілші сауалына қабақ түйіп, құлықсыз жауап қатты. Өйтпегенде ше. Каждый день заправляюсь по 10 литров. Күніне кемінде 10 литр құямын. Екі күнде 3000 теңге кететін болды. Бұл өзім сияқты қарапайым халық үшін қымбаттау. Енді шарықтамаса егі болар еді. В принципе, я езжу по городу. Көлікті көп жүргізбеймін. Сондықтан аса сезбедім. Ал күн ұзаққа рөлде отыратындар үшін әрине қымбат. Бірақ амалғанша. Бензин қымбаттайды деген әңгіме 90-да қозғалған еді. Себеп дефицитте емес, бар гәп мынада. Біздегі құнарзан отын жаппай көршелдерге сатылып жатыр. Салдарынан үкімет жыл басынан жанармай үшін акциздік алымды өсіріп жіберген. Бензинді көтерме саудалау үшін акциз ставкасы артты. Бұрын жанармайдың бір тоннасы үшін алым 10500 теңгені құраған еді. Жаңа жылдан сома 24435 теңгеге дейін өсті. Бұл әрине бөлшек сауда бағасына да әсер етпей қоймады. 92-ші бензин тек теріскейде ғана емес, күллі Қазақстан бойынша қымбаттап жатыр. Бас қаланың өзінде мұндай отынның литрі 152 мен 158 теңгенің аралығында құбылады. Біздегі ахуалды жоғарыда айттық 154, бірақ бұл да шек емес дейді маман. 92-нің құны көп дегенде әлі 4 теңгеге артады. Ал өзге жанармайға қатысты жағдай қандай? 95-ті 175 теңге. 95-ші маркалы бензиннің құны облыс бойынша орта есеппен 175 теңге. Жазғы дизельдік отын 198, ал қысқысының литрі 284 теңгені құрайды. Баға сол қалпы қалды. Ең қызығы, өлкеде бензиннің профициті тіркеліп отыр, яғни жанармай артығымен бар бізде. Бірақ бұл жағдайға оң әсер етпейді өкінішке қарай. Десе де бағаның шамадан тыс шарықтамауын жергілікті билік бақылауда ұстаймыз деп сендірді. Ал халық болса, бензин құнының өсуі өзге де тауарлардың қымбаттауына әкеп соқтырмаса болды дейді. Мұндай қауіп жоқ емес. Почему ты меня не слышишь? Я сказал, что запрещаю тебе приходить домой так поздно. Ты меня поняла? Ты меня поняла? Кей жағдайда кино шынайы өмірдің айнасы. Ал кейде сол шынайы өмір экрандағыдан әлде қайда қатал. Бұл өзіміздің Петропавл үйдің ауласында жас жігіт қызды балағат сөздің астына алып шашынан жұлып жатыр. Бұл озбір кім? Бойжеткеннің күйеуі ме, әлде сүйіктісі ме? Мән жай бізге беймәлім. Зәбір көрген қызды жүргізуші құтқармаққа көлігіне отырғызған еді, бірақ алысқа бармады. Әлгі жігіт қуып жетті. Ресми емес мәліметтер бойынша әрбір 5-ші қазақстандық нәзік жанды жұбайынан зәбір көреді. 4 ай бұрынғы жолдауында президент тұрмыстық зорлық-зомбылық үшін жазаны қатаңдатуды тапсырған еді. Қаңтардың 11-і әкімшілік кодекстегі өзгертулер күшіне енді.
Жанұяда жанжал шығарып, қосағын қорлап кемсіткендер бұрынғыдай үш емес, енді бес тәулікке қамауға алынуы, не ескерту алуы мүмкін. Ал жарына жұдырғала жүгіргендермен денсаулығына қасақана жеңіл зақын келтіргендер сәйкесінше 10 және 15 тәулікке темір торға кетеді. Алайда бұл баптарда бұрын қарастырылған айыппұлдар алынып тасталып, қарапайым ескертулермен алмастырылды. Неге? Ішкі істер министрлігі логика қарапайым дейді. Зайыбын сабаған адам айыппұлды отбасылық бюджеттен төлеп, жанұялық қазынаға салмақ түсіреді емес пе? Яғни күйеуінен таяқ жеген әйел физикалық қана емес, материалдық зардап та шегеді. Сондықтан ақшалай жазаны билік тиімсіз деп тапқан. Ал қызуғанды күйеу қамақ қалына ма әлде ескертумен құтыла ма, оны енді сот шешеді. С учетом личности правонарушителя. Әйел адам арыз түсірсе, іс міндетті түрде сотқа жіберіледі. Оған дейін арызды қайтып алуға болмайды. Сот жанжал қойдың жасаған іс-әрекеттерімен оның жеке тұлғасын ескере отырып, оны қамауға алады, немесе ескерту жариялайды. Сондай-ақ қос тарап тек сот процесі барысында ғана татуласа алады. Ал егер озбір бір жыл ішінде қайта жұдырық жүгіртсе, ескертусіз-ақ көп дегенде 20 күнге темір торға тоғытылады. Бұл максималды жаза. Бірақ жанжал қой жұбайды жазалау үшін ең алдымен полицияға арыз беру керек десе де, әйел азаматтардың көбі бұл туралы жар салмай шыдағандық ұп көреді. Неге? Әйел азаматтар балалары болғасын сол кикілжіндер күйеуі ұрып жатса да оны сыртқа шығармайды, себебі балаларын аяп әкесіз өседі деп жұрттан ұят болады деп сондай себептермен сондай зорлық зомбылықтарға шыдап жүре береді. Бірақ шыдамның да шегі бар. Қызбас есімді бұл бойжеткен жылдар бойы күйеуінен емес туған әкесінен зәбір көрген. 15 лет отец насиловал. 15 жасынан бастап ол мені күштеп зорлай бастады. Үйден шығармайтын, қитетсе жұдырық ала жүгіретін. Тек мені ғана емес, анамды да сіңілерімді де жиі таяқтың астына алатын. Шыдаудан басқа амал болмады дейді ол. Күндердің күнінде шыдам да таусылған. Тот вечер я вернулась, и он мне начал: вот ты была где-то, ты гуляла с кем-то. Жұмыстан сәл кешігіп келген едім. Әке мені қыдырып жүрсің, жезөкшесің деп айыптады. Қатты дауыс көтеріп өлтіремін деді. Қорқанынан қолыма аңшылық қаруды алдым. Оны қорқытып қашып кетпекші болған едім. Жүріппені қалай басқанымды өзімде байқамай қалдым. Осылай қызбас абайсызда әкесін өлтіріп алады. Талай жыл одан зәбір көріп келгенін сотқа дәлелдей алмай, 9 жылға темір торға тоғытылады. Әзірге 3,5 жылын өтеген. Қоғамда отбасылық зорлық зомбылық үшін әкімшілік емес, қылмыстық жауапкершілікке тарту керек деген пікір жүр. Алайда тәжірибелі адвокат Александр Никитенко қылмыстық жаза түйткілді шешпейді деп санайды. Сөзінше, жанұядағы озбырлықтың салдарымен емес, себебімен күресу керек. Статистика говорит о неуклонном росте количества правонарушений и жарына қол жұмсайтын адамдардың саны жыл санап өсіп жатыр. Қызғаныш, алкоголь мен есірткіге әуестік сынды себептермен бірге, ақшаның жетіспеушілігі және экономикалық проблемалардың салдарынан да жанжал жиі туындап жатады. Сондықтан халықтың тұрмыс сапасы мен табысын арттыруға ден қою керек деп ойлаймын. Билік бұл мәселені шешуге тырысып жатыр. Қабылданған өзгертулер жанжал қойларды тәубеге келтіруге бағытталған. Ал егер азамат отбасы мүшелеріне жиі қол көтеріп, денсаулыққа орта не ауыр зақын келтірсе, мұны сотта дәлелдеу керек. Сонда оған қатысты қылмыстық жаза қолданылады. Қазақстанда малды шетелге сатуға тыйым салынуы мүмкін. Өйткені 2019 жылы елден 150 мың ірі қара, 260 мыңдай қой шығарылған. Басым бөлігі Өзбекстанға сатылыпты. Салдарынан отандық ет өңдеу зауыттары шикізатсыз қалып, ет өнімдерінің бағасы өсіп кеткен. Тыйым салудағы мақсат сыртқа тек дайын өнімді экспорттауға ден қою және елдегі мал басын арттыру. Қазақстанның ұлттық банкі валюта айырбастау ережелеріне өзгеріс енгізді. Ақпаннан бастап ақша айырбастау барысында пункт азаматтың аты жөні мен жеке сәйкестендіру нөмірін жазып алатын болады. Тағы келесі айдан валюта айырбастау орындары таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін ғана жұмыс істейтін болды. Бұл шектеудің вокзалдар, әуежайлар мен шекара бекеттеріндегі пункттерге қатысы жоқ. Петропавлдағы қонақ үйлердің бірінен жасырын жұмыс деп келген казино табылды. Жасырын жерге мамандар басы көктеп кіргенде ішінде 20 ойыншы отырыпты. Казинодан 2 покер үстелі, ойын карталары мен фишкалар табылып, 1 миллион теңгеден астам ақша тәркіленді.
Явленка селосында 33 жастағы ер адам 29 жастағы әйелін екі баласы мен шешесінің көзінше өлтірді. Азамат жылдар бойы зайыбына күн көрсетпей жиі сабап отырса керек. Аталған факты бойынша тергеу басталды. Күдікті изоляторда. Кінәсі дәлелденсе, ол 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Петропавлда ер адам үйдің 5-ші қабатынан құлап кетті. Оқиға қаңтардың 19-ы Жуков көшесіндегі үйлердің бірінде болған. Қазір 23 жастағы жігіт облыстық ауруханада жатыр. Оның бел омыртқасы ауыр жарақатталып, күрделі ота жасалған. Оқиғаның мән-жайы анықталу үстінде.